Қазақстанға шетелден 1 миллиондай турист келген. Қазынаға түскен салық рекордтық көрсеткішке жетіп, 380 миллиард теңгеге жуықтаған. Бір шетелдік орта есеппен қазынаға 1,5 доллар көлемінде табыс әкеледі. Қазақстанның әсем табиғаты мен тарихи жерлерін аралағысы келетіндер қатары соңғы жылдары артып келеді. Ata toprağımız, özümüz. Kazakistan Türk'ü memleketlerinin içindeki en katta bargın biletin el. Әсіресе Астана мен Түркістанды көргім келеді. Балаларымды болашақта сол жақта оқытсам ба деп те ойланып жүрмін. Жұмыс сапармен Қазақстанға осыдан 30 жыл бұрын барған едім. Таулы қыраттары жадымда мәңгі сақталып қалыпты. Алдағы жылы жұбайым мен 4 баламды ертіп Қазақ еліне тағы бір саяхаттауды армандап жүрмін. Қазақстанға қатысты жаңалықтарды назардан тыс қалдырмаймын. I studied Central Asian history. Мен колледжде оқығанда Орта Азияны танып білдім. Қазақстанның тұмса табиғатын көргім келеді. Қазақ әуені мен бай дәстүрін ұнаттым. Мен өзім Ақштың Канзас қаласында туып өстім. Екі жақтың мәдениеті мен табиғатында ұқсастық бар. Канзаста да жайылым көп. Халық негізінен мал ұстайды.